Тыңдаңыздар, тыңдаңыздар, құрметті ата-аналар! Алматы қаласы білім басқармасының номер 7 оқушылар үйінде аутизм спектрінің бұзылуы және ілеспе диагноздары бар балаларға арналған қосымша инклюзивті білім беру бөлімі жұмыс жасайды. Жаңа оқу жылына 5 жастан 17 жасқа дейінгі балаларды қабылдаймыз. Сабақтар келесі үйірмелер бойынша тегін жүргізіледі: қызықты математика, тіл дамыту, айналадағы әлем, тұрмыстық дағдылар, бармағынан бал тамған өнер үйірмесі, шымыр бейімделген дене тәрбиесі, көңілді ноталар, логоритмика және лего клуб. Сонымен қатар психологиялық, педагогикалық қолдау қызметінің мамандары балалармен жеке жұмыс жүргізеді. Үйірмелер қазақ және орыс тілдерінде жүргізіледі. Әр топтағы бала саны 5-тен аспайды. Жүйелі және мақсатты түрде түзету, дамыту жұмыстарын қамтамасыз ететін жеке және топтық жұмыстар жүргізуге арналған арнайы жабдықталған қараңғы сенсорлық бөлме бар. Өз өтініштеріңізді көрсетілген электрондық поштаға аты жөніңізді, телефон номеріңізді, балаларыңыздың жасын көрсете отырып қалдыра аласыздар немесе төмендегі көрсетілген номер бойынша қоңырау шалуға болады. Келіңіздер, біз сіздерді күтеміз.